Облыстық жастар ресурстық орталығы НЕТ санатындағы жастармен жұмысты қолға алды. Яғни қоғамнан тыс қалғандарды жұмыспен қамтып, маман болып қалыптасуына көмектеспек. Ол үшін белсенділер алдымен қалаға қарасты 7 ауылдық округті аралап, сауалнама жүргізуде. Ашығын айту керек, бүгінде не оқымайтын, не жұмыс істемейтін жастар баршылық. Әлемдік тәжірибеде бұл топтағыларды НЕТ санатына жатқызады. Жастар ресурстық орталығы осы санаттағылардың тізімін жасақтап жатыр. Мұндағы мақсатымыз жалпы ең алдымен НИТ санатындағы жастардың облыс бойынша базасын жасақта. Өткен қазір республикада жобалық кеңсе құрылды. Оның да жұмысы осыған негізделеді. Бірінші кезекте база жасақтау. Біз осы жұмысты бастап жатырмыз. Ең алдымен базасын жасақтап алғаннан кейін ол НИТ санатындағы жастарды бірінші категорияға бөліп, оларды жұмысқа орналастыру, екінші категориясын оқыту керек болса оқыту, тағы да басқа түрлі бағдарламаларға сол жастарды тарту арқылы жаңа қоғамның мүшесіне айналдыруға жұмыс жасап жатырмыз. Жалпы бұл топтағылардың нақты санын біліп, оларды қоғамға бейімдеу үшін облыс жастар ресурстық орталығынан арнайы бөлім құрылды. Белсенді жастар мен еріктілер алдымен қалаға қарасты 7 ауылдық округтар алып, сауалнама жүргізеді. Жалпы НИТ санатында жастар деген ол кімдер? 6 ай өзін дамытуда жоқ, оқуда да жоқ, жұмыста да жоқ жастар. Сол жастардың мәліметтер базасын құрып, әрі қарай мемлекеттік органдардың жаңағы қызметтеріне жүгіне отырып, оларды жұмысқа тарту, немесе біліктілігін арттыру, қайта даярлау курстарын өткізу деген сияқты жұмыстармен айналысатын боламыз. Қарауылтөбеде 2500-ға жуық халық қоныстанған. Былтырғы мәлімет бойынша мұнда 300-ден аса НИТ санатындағы жастар анықталыпты. Маған осындай ұсыныстар келді жұмыс жайында, жазды уақыттарда. Бұған мен толықтай келісіп отырмын. Және сізге рахметін білдіремін. Алдағы уақытта осы жүргізілген сауалнама бойынша зерттеу жүріп, әрбір жас назарға алынатын болады. Еламан Жаматов, Бекболат Әбденов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.